Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін мен сендермен бірге осы жетондарды ашып, не түсетінін бірге бұйыртса көретін боламыз. Енді өзіме де қызық, жинап қойғам 3560. Так, бізге Маскерано керек емес, скип деп өткізіп жібереміз. Бізге я алмаз, я ойыншы керек. Міне, как раз алмаз. Кеттік, бастаймыз оң жақтан. Ә, таба алмадық. Кеттік, келесісін іздеп көрейік. Дәл ортасын тауып көрейін. Маған соны қобдиша керек болады. Қобдиша мен 2000 алмаз тауып отыру керекпін мен, болмаса ойыншыны. Ереже солай. Қазір көреміз енді тағы да кім түсетінін. Жоғары жақтан ашып жатырмыз. Ой, тағы таба алмадық. Мәссаған, бекер кетіп жатыр, бекер. Төменгі сол жақты көреміз, ең соңғы жақтардан. 3 миллион монетаны таптық. Енді қобдишаны мен сол жақ бұрышта деп ойлаймын. Әй, жоқ, 100 алмаз екен. Енді үш, төрт ақ не қалды. Меніңше, бұл жерде, осы жерде я алмаз, я қобдиша бар деп ойлап тұрмын. Бұйыртса, 100 рет, 100 рет қайтадан берді. Жүзі жоқ екен. Таба алмайтын бір мен болып тұрмын осындайды ше. О, подарочный коробка берілді, жақсы. Енді екеуінің біреуінен тауып көру керек. Мен осы деп ойлап тұрмын. 2000 алмаз. О, до конца таба алмай қалған соң. Мен сияқтылар бар ма таба алмайтындар? Іздесе де ештеңе етпейді. Кеттік. Бізде қазір 3900 алмаз бар. Қазір біз бәрін болғасын пак ашып көреміз, не түсетінін бірге көреміз, иә ма? Сондықтан видео ұнап жатса, лайк басып отырамыз. Стрим бұйырса, стрим деп қойған, кешірім сұраймын, каналға тіркеліп отырамыз, жақсы ма? Мен сендер үшін осыны жинап, ерінбей ойнап, бәрін жинап жасап қойдым. Енді көрейік бірге ашып, бұйыртса. Мә, тағы да Маскерано. Қатарынан үш, екі рет Маскерано болып кеткенше. О, тағы да алмаз. Маған алмаз керек жалпы. Так, оң жақтан бастаймыз. Бисмилля. Жоқ, тағы да осы очкидан бастап отырмық. Маған негізі очки көп керек емес. Так, тағы да көрейік ортасын. Так, осы жолы қиғаштай көрейік. Міне, дәл осы жерден көреміз, бұрыштан. Енді, ой, тағы ештеңе жоқ. Онда мына бұрышты көреміз. Жаңа осы жерде болды ғой бірдеңе. Осы жерде көрейік. Әлі бізде 2000-дай бар, 2300 бар бізде әлі. Сондықтан көре берейік жайлап. Жоғары жағын көрейік. Негізі ертерек тапсақ, жақсы болар еді. Екі қобдишамен енді табу керек бізге алмаз, болмаса ойыншыны, атап өткендей. Кеттік, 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 кеттік. Қобдиша жоқ, 100 мың берді. Менің ойымша, мына бұрышта бірдеңе бар деп ойлап тұрмын. Я алмаз, я қобдиша. Қобдиша дұрыс, қобдиша. Екінші қобдишаны таптық біз, жаман емес. Енді 2000 алмаз. Мына жерде болып қаласың ба? Әй, дәл таптым, ей. Осы жолы біреуін ғана, біреуі ғана ашылмай қалды, прикиньте. Так, мына жерден 500 аламыз, керек болады алдағы уақытта бізге. Так, бізде алмаз 6000 алмаз, 6300 алмаз бар. Біз оны қазір ойынша ашып көреміз. Не түседі, не түспейді, көре жатамыз. Так, мына жерде 2000 таза алмаз қалады. Бізге ойыншы түссе, керемет болар еді. Жарайды, Маскерано көре берейік. Маскерано болса, Маскерано. Ойыншы дамытып жатсақ, бірақ бізге жылдам табу керек. Маскерано болмаса, қорап табу керек, үшінші қорапты. Үшінші қорапта бізде, менің ойымша, ойыншы болу керек, қателеспесем. Интернет қатып жатыр, кешірім сұраймын. Ал, бисмилля, тағы да көрейік. О, 100 алмаз, жаман емес. 6400 алмаз. Ортасын ашып көрейік. Қобдишаны тауып алсақ, сосын Маскераны тауып алсақ, жарайды, болды. Келесіне ауыса береміз, ойын ережесі солай. Кеттік. А, 300 алмаз, жаман емес. Уже 7000-ға жақындап қалдық, байқайсыңдар ма? Негізі алмаз алып қалған дұрыс па екен, әлде ертең ашқан дұрыс па екен? Ох, Маскераны кетті, таптық. Маскераны таптық. Ендігі жағдай қобдишада болып тұр. Менің ойымша, я астында, я үстінде деп қоясың ғой. Екеуінің біреуінде болады екен ғой бәрібір. Так, осы жолы қалай болады екен? Екеуінен табамын ба екен, біреуінен бе екен тағы да? О, екеуі жабық қалды осы жолы, көрдіңдер ма? Жаңа біреу жабық қалды ғой, осы жолы екеу. Жаман емес. Үшінші қобдишада бізде ойыншы. Кеттік. Бір 103 түсіп кетсе, жақсы болар еді. Ал, кеттік. Бисмилля. Кім? Норвегия, нападающий. Кім еді? Ларсен ба? Ларсен, иә, 100. Аха, жаман емес. Шабуылшы бар бізде, шабуылшы. Әзірге осы шабуылшы жарайды. Енді біз келесін ашып көреміз. Кеттік. Видеоны шай ішіп отырып, асықпай қарарсыңдар, жігіттер, иә ма? Соны сендер үшін асықпай түсіріп жатырмын, анықтап айтып, сөйлеп, бәрін рахаттанып көру үшін, бұйыртса. Так, тағы да 2000 алмаз бізге. Керемет болды ғой, керім болды ғой. Бірақ енді дұрыс табу керек осы жолы. Бекерден бекер құртпау керекпіз, әлі ашатындарымыз бар. Так, о, 100 тағы да, керемет. Қазір алмазға не түсетін қызық болып тұр бәрінен бұрын, бар емес па? Қалған ертеңге алып қалатын шығармын. Айтпақшы, ертең бұйырса, жаңа событие шығады, соған алып қалатын бармын. 3000 алмаздай ма, ең болмағанда, бұйыртса. Так, бізде 7000 болды, бұйырса, 9000 алмаз болса, иә, 3000 алмаз алып қалуға болады. Ештеңе түскен жоқ енді. Так, төрт бұрыштың төртеуі қалды да. Так, біз оң жақта ең бұрышты қараймыз, 100 алмаз. Тағы да сол жақтағы жоғары бұрышты қараймыз, мүмкін. Жоқ, 3 миллион монета. Иә, болды, екеуі ғана қалды ғой, түсінікті ғой. Мына жерден алмаз шығады деп тұрмын. Ай, қарап, керісінше екен да менде бәрі. Жақсы, ештеңе етпес. Мына жерден алмаз деп тұрмын да, өзінше қылып өтірік айтып қалсам да, білмейтін адамға. Так, бізде төртінші қорапта 3000 алмаз. Ух ты, біз богатый, біз баймыз уже. 12 000 алмаз. Ох, тамаша, жаман емес, жаман емес. Қазір пак ашып көреміз, бірдеңе түссе егер де. О, жмоттар ай, Маскерано бере беретін несі? Айналайын ау, айналайын, маған игрок керек қой. Тағы да Маскерано. Ух ты, неше Маскерано берген тұрсыңдар қатарынан? Ох, ойыншы, бірінші рет ойыншы түсіп тұр. Кеттік, барынша ашып көреміз, мүмкін, түсіп қалады. О, бір попытка тегін болды, жаңағыдай көріп тұрсыңдар ғой. Так, біз енді сол қапталын ашамыз. Бағана сол қапталдан шықты ғой, сондықтан мен сол қапталын үш рет ашып көремін. Түспесе, оң жақтан ашып көреміз. Жоқ, ештеңе жоқ осы жолы. Мүмкін, астынан қарап көреміз да, астынан қарап көрейік. Екі күміс ойыншы кетті, мынау кетті. Так, мына жерді көрейік. О, мынау четко кетті. Не болса да, мынау четко кетті. Мына жерде игрок тұрса. А, жоқ, 100 алмаз екен. Жарайды, бізде жетон таусылды, бітті. Бірақ мына жерде біз не аламыз? Маскерано бесплатно, тегін аламыз. Жаман емес, өте керемет. Видео ұнап жатса, лайк басып тіркелеміз, иә ма? Алдағы уақытта тағы сендер үшін жақсы жақсы видеолар жасаймын. Айтпақшы, мынау менде екінші аккаунт, новыйдан ашып жатқан, сондықтан мән бермейміз. Кеттік, тегін пак ашып көреміз. Бұйыртса, тегін пактан бір керемет ойыншы түсіп қалады деген ойдамыз. Компани, Пеле. Бисмилля, көрейік. Азар түссе де, жаман емес мен үшін. Румыния ПЗ. Ух ты, өте әлсіз ойыншы түсті, 19 000. Ту, ашпау керек пе еді мына пакты? Қалай болар екен енді? Так, мында біз лучше событиядан біз мынаны ашып көру керекпіз деп ойлап тұрмын. Мынадан бір ашып көремін. Мен осындайларды ашқанды жақсы көремін. Түсіп кетеді, түсіп кетеді осындай жерден де. Ай, түскен жоқ осы жолы. Так, сосын мынадан бір ашып көреміз. Бисмилля, кеттік. Сосын 2050-ден, 2500-ден тағы ашып көреміз. Ох, Чарлтон түсті. Ладно, кеттік. Ал 2250-ден ашып көрейік. Қалғанын тағы қалып жатса, ертеңге қалдырып қоярмыз. Ертең тағы енді берер шығар, бұйырса. А, ертең береді, иә. Ана ненің жөнделуі болады ғой, ремонт деген сияқты, соның ұзақтығына байланысты ертең бізге алмазбен, бұйырса, ойыншы береді. Естеріңде болсын, ертең кіріңдер ойынға, жақсы ма? Аха, Олсын. Ой, бұ, жаным, сен түскен ондай қатты жақсы болған жоқ деп қоясың ғой. Так, керегі бізге бұл емес еді негізі. Так, мен ойлап тұрмын, мынаны ашқанша мына жерден видео қарап тастадым да. Жақсы, онда а, мындан алмаз бере ма маған? О, как раз 300 алмаз, жігіттер. Қазір тағы да ашып көреміз. Менің ойымша, 1000 алмазға ашқанша, 2260 алмазға ашып, иә, бір жақсы игрок ұстаған дұрыс сияқты. 92-ден 105-ке дейін шанс көбірек деймін ғой 90-нан қарағанда. Бұйыртса, бисмилля. Волкаут бар ма? Ай, волкаут жоқ. Міне, өкінішке орай, осылай болды. Ештеңе етпейді, бірақ өкініш жоқ, жақсы пак ұстаулар болды, иә. Сендерге де рахмет видеоны қарағандарыңа. Менің осы нигім осы вот, пока жаттап алыңдар. Бұйырса, бірге дамимыз, осы қазақша контентті дамытамыз, сондықтан менімен бірге болыңдар, жақсы ма, жігіттер? Қолдауларыңа алдын ала рахмет, Алла разы болсын. Келесі видеода көріскенше, сау саламатта болыңдар.